Сәлеметсіздер ме оқушылар. Бүгін Қазақстан тарих пәнінен өтетін сабақтың тақырыбы Моғолстан Әбілқайыр хандығы. Оқушылар жалпы бізге осы тақырып 2 сағатқа берілген. Бүгін бірінші сабағын өтеміз, ал келесі сабақты онлайн мектеп арқылы өтетін боламыз. Дәптеріміз ашып, бүгінгі сабақтың тақырыбын жазып аламыз. Зерттеу сұрағы: Моғолстан мен Әбілқайыр мемлекеттеріндегі оқиғалар қандай саяси өзгерістерге әкелді? Сабақтың мақсаты Әбілқайыр хандығы мен Моғолстан мемлекетінің саяси тарихи, қоғамдық құрылысы, шаруашылығы, ыдырау себептері. Моғолстан мен Әбілқайыр мемлекеттеріндегі саяси өзгерістер. Өткен сабақтан сіздер не білесіздер? Ақорда мемлекетінің саяси, тарихи, қоғамдық құрылысы және шаруашылығы. Ақорданы басқарған хандар туралы толық мәлімет, Қазақ хандығының құрылуындағы Ақорданың рөлі. Оқушылар, ең алдымен білімін сайтын пайдаланып, Моғолстан Әбілқайыр хандығына байланысты бейне материал көретін боласыз. Алтын Орданың ыдырауы барысында Қазақстанның орталық, батыс және солтүстік батыс бөлігінде бірнеше тәуелсіз саяси иеліктер құрылып, олардың арасында билік үшін толассыз күрестер жүргізілді. Бұл күрес 15-ші ғасырдың 20-шы жылдары Шығыс Дешті Қыпшақ аумағында Әбілқайыр хандығының құрылуына алып келді. Шайбан ұрпағы Әбілқайыр таққа 1428 жылы Сібірде Чимгитура қаласында отырды. Бұл хандықты қазіргі тарихшылар көшпелі өзбектер мемлекеті деп те атайды. Жаңа хандықтың қалыптасуы Барақ хан өлімінен кейін Ақорданың ыдырауы нәтижесінде жүзеге асты. Хандықтың территориясы батысында жайықтан, шығысында Балқашқа дейін, оңтүстігінде Сырдарияның төменгі ағысынан Арал теңізіне дейін, ал солтүстікте Тобыл мен Ертістің орта ағысына дейін созылып жатты. Әбілқайыр хандықты 40 жыл биледі. Ол басқарған кезең қақтығыстар мен соғыстарға толы болды. Бұл жағдай Шыңғысхан ұрпақтары, соның ішінде Керей мен Жәнібек бастаған қарсы топтың бөлініп кетуіне әкелді. Әбілқайыр хан Орта Азия мен Қазақстанның оңтүстігіне басқыншылық соғыстар жүргізіп, 1430 жылы Хорезмді, 1446 жылы Темір ұрпақтарынан Сырдария бойындағы бірнеше қалаларды басып алып, Сығанақты мемлекет орталығы жасады. 1450 жылдары Самарқанд пен Бұхараға жаулап алушылық жорықтарын жүргізді. 1457 жылы оңтүстік пен оңтүстік шығыс Қазақстанға кіре бастаған ойраттардан Сығанақ түбінде ойсырай жеңіліп, келісім жасауға мәжбүр болды. Осыдан мемлекеттің құлдырау кезеңі басталды. 15-ші ғасырдың 50-ші жылдары Керей мен Жәнібек сұлтандар бастаған тайпалардың бір бөлігі Ұлытау өңірі таңбалы тас деген жерде туу көтеріп, кейін Моғолстанға көшіп кеткендіктен Әбілқайыр хан 1468 жылы оларға қарсы жорық ұйымдастырады. Бірақ жолда қаза болып, әскері кері қайтады. Биліктің әлсіздігі мен ішкі талас тартыстың кесірінен Әбілқайыр хандығы құлайды. Әбілқайырдың немересі Мұхаммед Шайбани билікті қалпына келтіру үшін күрескенімен мемлекетті қалпына келтіре алмайды. Бұл жағдай Қазақ хандығының нығаюына әсер етті. Оқушылар, бейне материалды көріп аяқтадық. Ал енді қысқаша конспектті оқыңыздар. Оқушылар, қысқаша конспектті оқып болсаңыздар, тапсырма орындайық. Бірінші тапсырма: жетекші
сөздерді пайдалана отырып, төменде берілген тарихи оқиғалар желісін дұрыс орналастырыңыздар. Яғни, міне оқушылар жетекші сөздер, міне керекті сөздер. Осы керекті сөздерді осы бос тұрған орындарға дұрыс сәйкесімен қоясыздар. Сонымен бірінші тапсырмамызды орындап болсақ, екінші тапсырмамызды орындайық. Екінші тапсырма оқушылар тест, яғни сұрақтарға жауап береміз. Оқушылар, егер сіздер тапсырмаларды орындап болсаңыздар, бүгінгі біздің сабақ аяқталды. Сау болыңыздар!